Тікелей эфирде информбюро. Қазақстанда қызметі мен әрекетіне қатысты шағым көбейген полицейлер енді арнайы тестілеуден өтуі мүмкін. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің хабарлауынша, бүгінде тәртіп сақшыларына арналған сынақтың 3 санаты әзірленіп жатыр. Кімнің қандай тест тапсыратынын бас прокурор бекітеді. Ал қай полицейдің тест тапсыратыны оның әрекетінің заңдылығы мен жауапкершілігіне, халықпен қарым-қатынасы мен этикасына байланысты түскен шағымға қарай анықталмақ. Сынақтан өте алмағандардың тағдырын кейін арнай комиссия шешетін болады. Бұл тәртіпті көздейтін жаңа қаулы қазір қоғам талқылауында, заң жобасы әлде толықтырылып жатыр, өзгеруде мүмкін. Правилалармен жүрген, біз правил жүргендерін өздері бірінші біліп алу керек. Содан кейін барып, халыққа қандай да бір нелерін білдіру керек та өздерінің ақиқатын. Көбіне білместіктен парақорлықпен ғана шешіліп жатыр қазіргі таңда. Халықпен қалай жұмыс істеу керек екен, өз мүмкіншілік дәрежелерін жаңағындай, не дейді, жаңағы полномочияларын асырамау деген сияқты. Сондай ғой мысалы олай. Тексеру керек деп ойлаймын оны. А қалай оны, жүйені қалай тексеру керек оны білмедім енді қалай екен. Полиция қызметкерлерінің жұмысқа деген денсаулық жағында, адалдық жағында және өзінің білім деңгейінің көрсетті деп ойлаймын. Сол тест сол арқылы түсінуге болады біздің полициялар қандай екенін өзінің жұмыстарында.